Сандыбаттың екінші саяхаты. Бүгін екінші сапарымды баяндайын. Баяғы суға батқан азапты күндерім ұмытылып, сапарға шығуға аңсарым ауа берді. Шіркін-ай, алыстағы бір қалаға барып, жазық аралдарды тамашаласам ба екен дей бердім. Әрине, жүрген аяққа жөргім ілінеді деген, егер сауда жасай барсам, сапарым олжасыз болмас еді. Ақырында осыған бел байлап, өтімді малды сатып алып, маталарды тайлап буып дайындалдым да, тоғысы мықты, кісілері ержүрек үлкен кемемен келістім. Малымды тиіп жайғасқан соң, бір құдайға сыйынып жолға шықтым. Кемеміз желкенін желдің бетіне керді де, сырғып отырып, теңізден теңізге, жазирадан жазираға өтті. Жиекте көрінген қаланы қалдырмай, сауда жемін тере бердік. Қай қалада не өтімді болса, соны алып, үстемелетіп, құнын асырып сата бердік. Қайнаған сүттей пайда да таси берді. Бір күні тағдырдың тамаша ұйғарымымен кемеміз орманды жағалауға кеп тоқтадық. Ағып жатқан әдемі бұлақ, мәуесі майысқан жемісті ағаштар екен. Хош иісті бақшасында құстар сайрап тұр. Бірақ мұнда от жағып тіршілік еткен тірі пенденің ізі байқалмады. Кемедегі жұрт сыртқа шығып, орман ішін тамашалап, саяда отырып, ас іше бастады. Менің де түйіншігімде аздаған тамақ бар еді. Бұйырған дәмнің қай жерде желінетінін бір Алладан басқа кім біледі. Бір ағаштың көлеңкесінде отырып, ас іштім де аздап қисайдым. Асқазанға түскен ас тыныш жатсын ба, маужыратып ұйқымды келтірді. Оның үстіне әдемі самал желпіп, жас сәбидей тербеле бастады. Тәтті қиялдың тамшысына малтығып жатып, тастай қатып ұйықтап кетіппін. Тұщы суын құйып алған кеме бет алған жағына жүріп кете беріпті. Мен оянсам, ашық теңіздің бетінде шағаладан басқа түк көрінбеді. Әрі жүгіріп, бері жүгіріп, өзімнен басқа бұл аралда тірі жан жоқ екенін көзім жетті. Қайғы мен қорқыныш қабаттасып, не қыларымды білмедім. Зәулім тоғайдың кеугім тартқан аңғалы, жұтаған айдаһардай аузы үңірейіп, тулаған толқынның тепкісі мен күңіренген жартастың үні үрейімді ұшырды. Жапан түзде жалғыз отырып еңірей бердім. Бірақ амалсыз қалған адамға қайғы қасіреттің қандай жәрдемі болмақ? Тірлігіме талшық болар еш нәрсе қалмады. Не тамақ, не сусын жоқ. Салт бас, сабау қамшы жұрдаймын. Жігерім құм болып, құлазыдым да қалдым. Мың күн сынбаған шөлмек бір күн сынар деген осы шығар деп ойладым. Бос ойдың жебеусіз желі ұйтқып жөнелді. Шіркін-ай, өткен сапардағыдай адам кездессе, өлімнен құтылған болар едім. Бірақ өне бойы ондай сәтті кездейсоқ қайдан кезіге берсін? Неге тыныш үйде жата бермедім екен? Неге кеменің ішінде жата бермедім екен? Деп өзімді өзім жерлеп те алдым. Бірақ өзімнен басқа мені мүсіркеп жанашитын кім бар? Ақырында далбасалап тоғайдың шатқалын кездім. Бір жерде байыз тауып отыруға тағат жоқ. Сөйтіп жүріп, өзге ағаштан өзгеше биік екі дараққа кездестім де, басына шығып, жан-жағыма көз салдым. Көлкіген көк теңіз, мөңіреу орманнан басқа еш нәрсе көрінбеді. Жалпақ жазираның қиыр шетіне көз жүгірте бердім. Әлде қайдағы алаңқайдан бір ақарған күмбез көрінді. Не де болса соған барайын дедім. Дарақтан түсіп солай беттедім. Жүріп келем, бір кезде бақсам, төбесіне көз жетпес, айналасы ат шаптырым ақ күмбез екен. Не есігі, не тесігі жоқ. Оның төбесіне шығу түсіңе де кірмейді. Өйткені қолыңа ілінер, табан тірер бұдыр жоқ. Өзім тұрған жерге белгі қойып, айналып шықтым.
Тұп-тура 50 қадам екен. Қайтсем де есебін тауып, күмбездің ішіне кірсем дедім. Кенет жарқырап тұрған күн жоғалып, ауа суытып қоя берді. Қара көлеңке басты. Апырай, күннің көзін бұлт қаптап кетті ме? Деп көкке қарасам, бір мақұлық әуеде ұшып келеді екен. Күннің көзін қаптаған соның қанат екен. Құсты көрген соң есімнен танғандай болдым. Сонда тұрып бір оқиға есіме түсті. Құс аулайтын аңшылар кейбір жазирада самұрық деген алып құс болады. Олар балапанына пілдің етін жегізеді деуші еді. Бұл ұшып келе жатқан сол құс екенін сездім. Күмбез деп жүргенім оның жұмыртқасы екен. Құс айналып ұшып келіп, жұмыртқасының үстіне қонып, аяғын көлбітіп, бауырына басып жата кетті. Жер астындағы жаңқауықтай жұмыртқаның кернеуінде, құстың бауырында мен де қалдым. Құс ұйқыға кетті. Кескен бөренедей болып, құстың бүктетілген сирағы жанымда жатыр. Қозғалғанда оған тиген аяқ қолымның қимылын елең қылған құс жоқ. Үлпілдеген бауыр жүніне бөліп жата берді. Күн батып, түннің де талай уақыты өтті. Ұйқым шайдай ашылып, ойыма әрнеме түсті. Мені тозаңқырлы көрмей жатқан құспен ұшқым келді. Соны ойладым да белбеуімді шешіп, ортасынан айырып жіберіп жібестім. Жіп дайын бұлдау дегенде бір жағын беліме орап, бір жақ ұшын құстың аяғына мықтап байладым. Ондағы ойым, айдаладағы аралда арам өлгенше құспен бірге ұшайын. Мейлі қайда апарса да, осы меңіреу тоғайдың ішінде отырғаннан артық қой. Тым болмаса адам баласы аяқ басқан жерден түсіп қалайын дедім өзіме. Түні бойы кірпік қаққан жоқпын. Ұйықтауға да қорықтым. Таң атып, күн шыға бергенде әлгі құс шаңқ етті де ұша жөнелді. Аяғына байланған мені жабысқан тұққырлы да көрген жоқ. Биіктен ұшқаны сонша мені айға апарып тастар ма екен деп қорықтым. Бұлтты кешіп отырып, бір кезде төмендей берді. Сәлден соң бір ойпатқа келіп қонды. Жерге аяғым тиісімен уақытты текке өткізбей, құстың аяғындағы сәлдені шештім. Қимылдағанымды байқаса бүркіп тастар деп тыныш жата бердім. Құс бір-екі басып менен ұзай берді де, ұшып барып бір жәндікті бүріп ұстап жоғары көтерілді. Көз қырымды салсам, құрманың ұзын ағашындай түктенген жылан екен. Құстан құтылғаныма қуансам да, түскен жерімді көріп қайғы басты. Ойпат соншалықты үлкен болғанымен, айналасы қия баса алмайтын асқар тау. Тоғайдан қашып, өмірі шыға алмайтын құдыққа түскенімді білдім. Өзімді өзім тағы кінәлай бастадым. Жеміс теріп жейтін ағаштың арасынан неге ғана шықтым екен? Осы құстың аяғына байланып қашқандай сол жерден не жамандық көрдім екен? Алдымда көрініп тұрған жақсылықтың ұштығы болмаған соң, өлімтік қайда болса да бәрібір емес пе? Қырсыққанның иті қырын жүреді деген осы. Өкініштен не пайда? Бойымды тежеп, орнымнан тұрып, әлгі ойпатты жағалап келем. Самұрық жыланды шыңға алып шығып, пара-парасын шығарып тастады. Өзі ұшып кетті. Неге олай істеді екен? Кешке қарай самұрықтан қорқып шықпай жатқан үлкен жыландар қаптай бастады. Үрейім ұшқан үстіне ұша берді. Ажалымды өзім іздеп келген екенмін, дедім ішімнен. Далбасалап жүріп, тас арасындағы бір қуысқа кезіктім. Аузында тұрған тасты итеріп тастап, ішіне кірдім. Оның қуысында арқан бойы жуан жылан жұмыртқа басып жатыр екен. Төбе шашым тік тұрып қоя берді. Бірақ даладағы көп жыланның қорқынышынан бір жыландікі жеңілдей көрініп, сол қуыста түнедім. Түнедім деген аты ғана, түнімен кірпік қақпай қорқып шықтым. Ерте тұрып ойпатты араладым. Ұйқы, аштық, үрей әбден титықтатып басым айналып келеді.
Мас адамдай аяғымды әлтек-тәлтек басам. Мең-зең күйіммен сенделіп келе жатып, қарасам ойпаттың ұлтаны толған алмас тас екен. Қиыршығы қыруар алтын болатын қымбат тастың үйіліп жатқанына қайран қалдым. Биік шыңның етегінде қурап қалған қойдың бірнеше тұтас сүйегін көрдім. Бұл қалай? Қой адам жүретін жерде болмай ма? Мұнда қалай түсті? Деп ойладым да алмасты тере бердім. Қойны қонышымды түгел толтырып, шаршап отыра кеттім. Адамның табиғаты қызық қой. Қарным ашып, судан қаталап, тәлтіректеп жүрмін. Айналам толған жылан. Бұл жерден тірі шығам ба, жоқ па, беймәлім. Алтынды не үшін теріп жүргенімді білмеймін. Кенет таудан домалап бір қойдың жаңа өлексесі түсті. Соны көріп, бір саудагердің әңгімесі есіме түсіп кетті. Ол бүй деген еді. Алмас биік таудың терең ойпатында болады. Оны алу мүмкін емес. Сондықтан биік таудың басына барып, бауыздап, жүндес қойды домалатады. Алмас жүндес қойдың жүніне жабысып қалады. Оларды қара құстар көтеріп тауға шығарады. Адам құсты үркітіп, жүнге жабысқан алмасты теріп алады, деуші еді. Бұл сол адамдар тастап тұрған қой екен ғой дедім де, қойдың өлімтігіне өзімді мықтап байлап жата қалдым. Үлкен қара құс келіп қойды алып ұшты. Таудың басына шығарып, енді тұмсық сала бергенде айғай шу шықты. Даңғара дабыл қосылып көшіріп барады. Құс шыдамай шошына ұша жөнелді. Ет қалды. Мен де белімді шештім. Әлгі жас еттен киімдеріме қан жұғыпты. Орнымнан тұрып, етек жеңімді қаққанша әлгі айғай салған кісілер қасыма келді. Еттің басында тұрған мені көріп, не дерін білмей мелшеде де қалды. Біреулер қойдың өлімтігіне жүгіріп келіп, әрі-бері аударыстырып, алмас қарай бастады. Онда жабысқан алмас жоқ екен. Бос қайтқан өлімтікке қатты өкініш білдірді. Күйгені сонша екі санын ұрғылап, бұл не деген сұмдық, қай қарғысқа ұшырадым деп зарлай берді. Мен оның жанына барып тіл қаттым. Ол маған, сен кімсің, мына етті қайдан алдың? Деп дүрсе қоя берді. Сен зарлай берме, қойдың жүніне қанша тас ілініп шығатын еді, соны айт, дедім. 4-5 тас ілінетін еді. Ендеше саған бір уыс алмас берейін. Мен көтергенімше алмас алып шықтым, дедім. Ол өлген әкесі тірілгендей қуанды. Қайдағы жайдағы кісіге бермейтін алғысын айтып, батасын берді. Менің оқиғамды естіп, олар таң қалды. Менің көргенімді естіп, дәл мына сенде ешкім тірі қалмаған шығар, деп таңырқасты. Мен адамдарға қосылып, өмірге қайта келгендей болдым. Олар менің жаңа өміріме құтты болсын айтты. Мен де әйтеуір ел қатарына қосылғаныма көзім жетті. Түнді жайбарақат өткіздім. Таң атқан соң тұрып, екі биік таудың арасына барып тамашаладым. Онда жуан-жуан жыландар жайылып жүр екен. Сол жерде кофур деген ағаш өседі екен. Біреуінің көлеңкесіне 100 кісі отырғандай үлкен. Іші іркілдеген су. Қабығын тесіп жіберсе, ішіндегі су тамшылап қоя береді. Сосын сәлден соң ұйып, желімге айналады. Кофур ағашының нәрі осы. Суын сорып алған соң, ағаш қурайды да, отыннан басқаға жарамайды. Сол жазирадан керік сияқты аң көрдім. Өгіз сияқты оттайды, түйеден де үлкен. Маңдайында жалғыз мүйізі бар. Оның ұзындығы 10 кездей, жуандығы жеңді білектей. Құдайдың құдіретімен әлгі мүйізде адамның суреті бар екен. Олар пілмен ұрысып, пілді мүйізімен түйреп, басына көтеріп алады екен. Бірнеше күн басында жүрген піл күнге шыжып, майы әлгі мүйізді мақұлықтың көзіне ағып, соқыр қылады. Сол кезде самұрық құс келіп, оны алып ұшады. Алдымен мүйіздегі пілді жеп, артынан өзін жейді екен.
Мен ол жазирадан көрмеген талай аңды көрдім. Оларды бейнелеп айтудың өзі ұзақ әңгіме. Жылан қаптаған ойпатта алмастас деген қисапсыз. Қолыма түскенін қысып қымтырып алып келдім. Олардың өзі талай алтынға саудаланды. Алтынға мал алып, саудагерлерге ілесіп сауда істедім. Ондағы қаланы кезген соң пайда көбейіп, кемеде кеткен малымнан 2 есе асып кетті. Айналып Басраға келіп, Бағдаттағы үйіме де жеттім. Бағдатқа қымбат бағалы маталар, тай-тай кездемелер, қымбат мүліктер, бағалы алмас тастар әкелдім. Асыл тастан ұлықтарға тарту апардым. Байлық өмірде шалқып, сауық сайранмен күн өткізе бердім. Сауығыма жиналған адамдарға көргенімді әңгіме етіп айтып бердім. Есіткендері қайран қалып, жағаларын ұстап, мүлгіп тыңдап, бастарын шайқап, таңдайларын қағып, ақырында аман оралғаныңа шүкір десіп тарасты. Түрі өзгермесе, рахат тұрмыстан да адам жерінеді. Маған 3-ші сапарға да шығуға тура келді. Иә, аттасым Сандыбат Қамбал. Күн батуға да айналды. Ертең келсең, 3-ші сапарымды айтып беремін. Ол бұдан да қызық сапар. Бүгін әңгіме тыңдағаның үшін тағы да 100 мысқал беремін, деп Қамбалға түйіншек ұстатты. Қамбал Сандыбаттың ауыр жүктен арқасы босап, әрі әңгіме тыңдап, әрі ас пен алтынын аямайтын соқыға кездесіп бір жасап қалды. Осы ойынан айып кетпесе, 7 сапарының әңгімесін тыңдағаным үшін 700 мысқал алтын береді. Ол мені байытып жібермесе де, құқай тұрмыстан бір құтқарып тастайды, деп үміттенді. Ол түнді тағатсыздана өткізіп, ертесі азасымен Жиһангез Сандыбаттың сарайына келді. Сандыбат 3-ші сапарын бастады.